АҚШ-тың Мичиган штатында алты адамды атып тастаған Uber онлайн такси қызметінің жүргізушісі өз кінәсін мойындады. 45 жастағы Джейсон Далтон тергеу кезінде адамдарды қасақана өлтіргенін айтқан. Жергілікті құқық қорғаушылар қылмыскер бұл сөздердің сот ісінде өзіне қарсы қолданылуына да келіспеушілік танытпаған дейді. Еске сала кетейік, өткен сенбіде Далтон көлігімен келе жатып көше бойындағы адамдарға оқ жаудырған, ал қылмысты неге жасағанын айтудан бас тартқан. Белгілісі, оның қаза болғандармен ешқандай байланысы жоқ. Айта кету керек, егер Далтон кінәлі деп танылса, өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Себебі Мичиган штатында өлім жазасы жоқ.